Пеште пісірілген беляши жасаймыз. Айран аламыз, оған қаймақ қосамыз, сода салып, жақсылап араластырамыз. Сары май саламыз, ұн мен тұз салып, қамыр илейміз. Қамырды кейінге қалдырамыз. Салма үшін тартылған сиыр етін аламыз, оған пияз қосамыз, тұз, қара бұрыш салып, жақсылап араластырамыз. Салмамыз дайын болды. Қамырды бірнеше бөлікке бөлеміз. Аз ғана жаямыз. Салманы саламыз. Шетін ортасына қарай жинаймыз. Жұмыртқа сарысымен жағамыз. Сары май саламыз. 30-35 минут пісіреміз. Беляши дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен бірге болған Дания.